қазақстан республикасы қаржылық мониторинг агенттігінің шымкент қаласы бойынша департаменті чия тай чанинг қаржылық пирамидасының құрылымдық бөлімше басшысына қатысты тергеуді аяқтады шымкент қаласының тұрғыны 2022 жылдың қарашасы мен 2023 жылдың сәуірі аралығында аталған қаржы пирамидасының қаладағы филиалын басқарғаны анықталды ол 700 миллион теңгеге материалдық залал келтіре отырып 200 ден астам салымшы тартқан қазіргі уақытта күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу аяқталды және іс сотқа жіберілді қаржы пирамидаларын құру қылмыстық жауапкершілікке әкеп соғатын және мүлікке тәркіленіп он жылға дейінгі мерзімде бас бостандығынан айыру жөніндегі жазаны көздейтініне ескертеміз азаматтарды қырағы болуға және өз жинақтарын күмәнді қаржы ұйымдарына салмауға шақырамыз